Қазақ тілі. Сабақтың тақырыбы нәтиже сабақ. Оқу мақсаты дара және күрделі зат есімдерді, сын есімдерді, сан есім және етістіктерді анықтаймыз. Оқулығының 94-ші бетіндегі бірінші жаттығу. Өлеңді алдымен көшіріп жаз. Одан соң іс-қимылды білдіретін етістіктің астын екі сызықпен сызасың. Етістіктің байланысып тұрған сөзін сызбамен сызып көрсетесің. Мысалы, далада қар жауды деген сөйлем, иә? Енді бұл жерде етістік сөзі қимылды білдіретін сөз сөйлемнің соңында тұр. Не істеді? Жауды. Етістік жауды. Жауды не? Қар. Міне сонда қар, сосын жауды деген екі сөз бірмен-бірі байланысып тұр. Жауды етістік болып тұр, қар зат есім. Зат есім мен етістік бір-бірімен байланысып тұрады. Оны осындай сызықпен сызбамен сызып байланыстырасың. Есіңе сақта, етістік сөздері зат есіммен байланысады. Оқулығының 94-ші бетіндегі 3-ші жаттығуға қара. Суретте зат есімдер берілген, яғни зат атаулары. Осы зат атауларын жазасың. Оны сол заттың қимылын білдіретін сөздермен байланыстырасың. Ненің суреті берілген? Сұрақ қой, одан соң оны дәл сол заттың қимылын білдіретін сөзбен байланыстыр. Келесі тапсырма. Берілген сөздердің ішінен кім не, яғни зат есім сұрағына жауап беретін сөздерді теріп жаз. Сенің теріп жазған сөздерің кім не деген сұраққа жауап беру керек. Шөп, жасыл, 17, барып келді, аю, ағатай, жел, көреміз, ін, көше, ауыл, таза, ескі, бір. Осы сөздердің әрқайсысын оқып сұрақ қоясың. Егерде ол сөзің кім не деген сұраққа жауап беретін болса, ол зат есім болады. Тек қана зат есімдерді ғана теріп жазасың. Біздің тарихи өлкеміз Атырау туралы дерек берілген. Осы мәтіндегі сандарды жазумен көшіріп жазасың. Тек қана сандарды. Сан есімдерді тауып астын сызасың. Мысалы, қаланың негізі 1640 жылы қаланған. 1640 жылы патша үкіметі ағайынды Гурьевтерге қалашық салуға рұқсат етеді. Қала үлкен қиындықтармен 1662 жылы салынып бітеді де, патша жарлығымен Гурьев аталады. Жергілікті қазақтар оны үйшік деген. 1992 жылы ақпан айының 21 күні Қазақстан Республикасының жоғарғы кеңесінің төралқасы Гурьев облысын Атырау облысы, ал Гурьев қаласын Атырау қаласы деп атау жөнінде қаулы қабылдады. Осы мәтіннің ішіндегі тек қана сан есімдерді ғана көшіріп жазасың. Содан соң оның астын ирек сызықпен сызасың.